Ассалаумағалейкум, құрметті YouTube каналындағы менің көрермендерім. Сіздерге тағы да бір нені лайфхакты көрсетіп жіберейінші деп жатырмын. Кейбір кісілер осы пиланың жаңағындай себін ауыстырып саламайды. Содан кейін біреуге барып жүреді, біреуді іздеп жүреді, дұрыс емес салады, содан кейін майстыры жібереді да ше. Мына септі біреу алған, пиланы менікі емес, алған. Сөйткенде мына себін салған кезде дұрыс емес істеген, қолданған немесе пайдаланған кезде дұрыс пайдаланбаған, сол майстер жіберген сеп. Майстер жібергеннен кейін сеп мына жаңағыдай мына бері жақында мына жердегі мына міне көрдіңіздер ме, міне мына жерде мен тартып жатырмын да, осы тартып жатқан мына жерде кішкентай мынау қара темірдің арасында мынандай тесік бар, осыған мынау сеп кигізіледі. Міне екі мына шет шетін бәріне осы сеп мына қара неге кигізіледі, соған кигізесіздер. Одан кейін қараңыздар, тағы да бір лайфхак. Мына жерде бір стрелка тұрады, міне кішкентай стрелкалар тұрады. Сол стрелка бойынша қойсаңыз болады, ешқандай уайымдаудың қажеті жоқ. Соқыр адамға қолмен ұстатқандай, таяқ ұстатқандай көрсетіп қойған. Міне мына жерде стрелка, мына қосқан кезде, пиланы қосқан кезде бүйтіп айналады сеп, соған қарай стрелка да кету керек. Міне мына стрелка мына жаққа қарай кіреді, былай қарай шығады, былай қарай кіреді, былай қарай шығады. Сол стрелка бойынша қоясыздар. Одан кейін бірінші мынаны кигізіп, мынаған жақындатып қойып аласыздар. Мына жердегі мынаны көрдіңіздер ме? Бұл жаңағыдай босатасыздар. Оны қалай босатасыздар? Оны босатқан кезде мына жақтан мына мына бір жердегі ана нені көріп тұрсыздар ма? Ана мына бір жаңағы звездочка сияқты осы жерге отвертканы салып, мысалға мына салып, жаңағыдай не істейсіздер? Бұрап қаттылайсыздар. Нені қаттылайсыздар? Соны бұраған кезде мынау тартылады, сеп тартылады. Септі тартқан кезде не бос, не қатты да қылмайсыздар, орташа қыласыздар, не қатты немесе бос қылып жібермеңіздер. Бос қылып жіберсеңіздер шығып кетеді, қатты қылсаңыздар тағы да құртып сындырып аласыздар. Енді жаңағыдай егер де себіңіз майысып кеткен болса, сол септің нелердің әрқайсысын бүйтіп санайсыз, тістерін. Егер де білмейтін болсаңыз, сол майысқан себіңізді апарасыз, образецін көрсетесіз, сол бойынша әкелесіз де саласыз. Міне содан кейін болды, ешқандай қиындығы жоқ. Осыны кигізгеннен кейін мына үстіне тағы да жабасыз. Мына жақта отверткалар, өзінің нелері бар, осыны кигізесіз. Тағы да бір нәрсе айтатын нәрсем бар. Тағы да бір айтатын нәрсе бар. Өзі сатып алған кезде осы немен, осындай өзінің отверткісі, мынандай нелерімен беріледі. Ішінде тағы да мынандай не бар. Мынандай зубчикті көріп тұрсыздар ғой, мына зубчик. Осы да мына ішінде тұрады, мынаған салып бермейді. Өзіңіз бірінші мына пиланың несін қоймай тұрып, мына жерден жаңа отвертка тұр ғой, көрдіңіз бе? Міне мына жерде ана шүріп тұр ғой, соған қойып шүріппен бұрап қатыра саласыздар. Міне осы жерде зубчик тұру керек. Басқа ешқандай қиындығы жоқ. Тісін ауыстырып осылай сала беріңіздер. Рахмет көргендеріңізге, ұнаса лайк басып отырыңыздар, поделиться жасап.